Инстаграмдағы алаяқ. Авторы Мейіргүл Оңғарова. Үшінші бөлім. Айман, егер мені аптасында сондай табысқа шығарсаңдар, өмір бойы риза болып өтер едім. Тіпті қалаған жұмыстарыңды істеп беремін. Алдарыңда қарыздар болар едім, деді Сымбат қобалжып. Әрине, ханым, еш уайымдамаңыз. Сіз сияқты келіншектер табысқа шығып жатыр, деді Айман. Курстың бағасы қанша, деп сұрады Сымбат. Курстың бағасы негізі 400 мың теңге. Сізге арнап 90% жеңілдік жасап береміз. Сонда қанша болады? 40 мың теңге болады, деді Айман. Ойбой, 40 мың деймісіз? 40 мың тұрмақ, Каспиімде 40 теңге жоқ қазір, деп қысыла сөйледі Сымбат. Егер төлейтін мүмкіндігіңіз